Бүгінгі біздің тақырыбымыз уже бізде continuous-тың perfect continuous деп айтамыз. Еще бұны perfect progressive деп айтады еще. Окей? Сондықтан да сізге ыңғайлы мектептен бастап уже perfect continuous. Perfect continuous деп формасын қарастыратын боламыз. Окей? Continuous. Яғни өткен шағы past, present and the future. Және де келер шағы past, present and future form. Окей, біріншісі present form формулары өте ұзында, бірақ мағыналары өте оңай. Subject, have, has дегеніміз не? Яғни кімге қосамыз? He, she, itке, да? Мен уже қасына жазбаймын. Және де been, болмыс, бармын. Помните, to be өттік қой, to be'нің формасы бар едім, бармын, болмысын бар деген мағынаны білдіреді. Және де төртінші формадағы ing, verb for ing. Ең маңыздысы осы формаларды жаттап алу. Басында олар бір-біріне ұқсап тұрып кішкене қиын болып жатса, уақыт өте келе уже 1-2 аптадан кейін точно бүкіл формаларды жатқа білесіз и уже оңай болады. Ағылшынша сөйлем құрастыруға именно шақтарда. Subject, have, has, been, verb for ing. Бұл созылмалы форма тоже. Созылмалы осы уақытқа дейін істеп жатқан іс-әрекетіңіз. Бұл осы форма көбісінде for я болмаса since деген осындай көмекшілер болады. For деген біз қазақша бойы деп аударылады. Мысалы 20 жыл бойы, 10 секунд бойы, өмір бойы. Ал since дегеніміз бері, мысалы 96 жылдан бері, дүйсенбіден бері, жексенбіден бері, сағат 1-ден бері, ол since, ал бойы ол for. Окей. Бұл форма қалай, бұның формасы, бұның аудармасы қалай? Осы уақытқа дейін істеп жатқаным бар деген мағынаны білдіреді. Дәл осы формуланы, яғни осы subject, have, has, been, verb for ing-ді, осы форманы, осыны қалай аударамыз? Осы уақытқа дейін істеп жатқаным бар деген мағынаны білдіреді. For example, I have been teaching English. Мен ағылшын тілін оқытып жүргеніме I have been teaching English for 13 years. Oh my god. Уже ағылшын тілін 13 жыл бойы оқытып жүрмін. Not just only English, тек қана ағылшын емес, мен просто жеке ағылшын жаза салайын да. And French and German, etc. I have been teaching English for 13 years. Ағылшын оқытып жүргеніме 13 жыл болды. Яғни бойы бері, как долго, қанша уақытта істеліп жатқан іс-әрекет. Яғни осы уақытқа дейін, осы уақыт бойы деген мағынаны білдіреді. Бұл дәл қазір осы уақытқа дейін істеп жатқан іс-әрекетім. I have been doing something for something, да? For example, I have been teaching English for 13 years. Я болмаса, we have been living in KZ, Қазақстанда тұрып жатқаныма, we have been living, біздің да тұрып жатқанымызға, we have been living in Kazakhstan, in KZ, since 2003. 2003 жылдан бастап тұрып жатырмыз да Қазақстанда. For example, мысалға, we have been living in KZ since 2003. Окей, түсінікті ғой, осы уақыт бойы істеп жатырмын. Бойы бері деген сөз осы кәдімгідей бір ключевой момент болып тұр, ключевой бір сөздер болып тұр. Бойы бері, қанша уақыт бойы, қандай уақыттан бері десеңіз, ағылшын тілінде осы форманы қолданамыз. I have been living in Almaty for 20 years, for example, yeah? Және де ағылшын тілінде бұның да формасында бізде не бар? Өткен осы шақта бізде болмыссыз түрі, яғни negative and interrogative форма. Interrogative дегенбіз, ол бізде сұраулы форма, ал negative ол болымсыз түрі. Okay, for example, ең біріншісі. Бізде мына жерде екі сөз тұр да, have тұр, has тұр, been тұр. Қайсысын алға шығарамыз? Окей? Сіздер білесіз, біріншісінде, яғни тек қана біріншісінде біз активный көмекші ретінде санаймыз да, тек қана
сол сұраулы interrogative form жасау үшін тек қана have has'ды алға шығарамыз да. Have және де has және де subject қалады орында. Одан кейін been тұр, ұмытпаймыз. Одан кейін төртінші формадағы ing. Okay? Бұл сұраулы форма. For example, have you been learning English? Have you been learning English for 3 years? Сен ағылшын үйреніп жатқаныңа 3 жыл болды ма не? Қанша деген мағынаны білдіреді. Қанша уақыт жасап жатыр? Бойы, бері, қанша уақыт жасап жатқаныңыз әрекетіңізде? Have you been learning English for 3 years? Okay, ағылшын үйреніп жүрген 3 жыл болды ма не? Я, келесі. Ал егер де біз negative form жасасақ, яғни біз have has'ға not қосыламыз да, сонда қалай болады формасы? Subject plus have plus has plus not plus been plus verb for and ing. Да? For example, he has not been learning English. Ол ағылшын тілін үйреніп жүргеніне 3 жыл болмады. He has not been learning English for 3 years. Ағылшын үйреніп жүргеніне 3 жыл болған жоқ. Okay? Бойы, бері қанша уақыт ішінде осы уақытқа дейін болып жатқан іс-әрекетіңіз. Okay? Түсінікті ғой да? Ал енді past дегеніміз өткен шақ. Өткен шақтың формасы қандай? Өткен шақта бізде тек қана дәл сол subject, да? Алдында тұрады subject, past'та. Одан кейін have has өткен шақта бізде уже білеміз. Қалай формасы? Had, одан кейін been, одан кейін verb for ing. Осы әрекетті қанша уақыттың ішінде мен істедім өткенде да, бұрында. Менің өткенінде бұрында қанша уақытта жасадым, қанша уақыт бойы жасадым, қанша уақыт бері жасадым. Мынау істеп жатырмын, осы уақыт бойы істеп жатырмын, present. Ал өткен шақта осындай уақыттың ішінде істеп жатқанмын, да? Осындай уақыт ішінде істеп жатқанмын. Сондықтан формасы көріп тұрсыз, subject, had been, verb for ing. Және де екі форма тұрса, қайсысы бізде көмекші болады, да? Біздің көмекшіміз had болады. Яғни hadті алға шығарып, біз interrogative form жасаймыз, ал егер not қоссақ, бізде negative form болады, я? Сонда біздің формуламыз қалай болады? Subject plus had plus not plus been plus verb for ing. Had not been, verb for ing. Okay? Мен істеп жатқан осындай уақыт болған жоқ десеңіз болады, да? For example, we had not been living in, for example, in Almaty for 3 years. Да? For 3 years, for example, before we moved. Біз көшкенге дейін Алматыда 13 жыл бойы тұрған жоқпыз. 3 жыл бойы тұрған жоқпыз, я? Окей, енді біз interrogative form жасасақ, had'ті тек қана алға шығара саламыз, да? Сонда формасы қалай болады? Had plus subject plus been, басқалар өз орында қалады. Verb for ing, had, verb for ing. For example, had you been living in Almaty? Had you been living in Almaty for 3 years before you moved? You moved. Сен көшкенге дейін, before you moved. Okay, now before дегеніміз деген мағынаны білдіреді. Okay? So, had you been living in Almaty for 3 years before you moved? Сен көшкенге дейін Алматыда 3 жыл бойы тұрдың ба не? And just the answer. For example, I had been living
I had been living in Almaty for 3 years before I moved to Astana. Да? Before I moved. Мен көшкенге дейін Алматыда 3 жыл бойы тұрдым. Окей? Түсінікті ғой, да? Енді бізде келер шақ. Келер шақты дәл солай. Тек қана бізде келер шақта will қосамыз, я? Will бізде үнемі бізге бұл келер шағын көрсетіп тұратын бір көмекшіні. Сонда future'ның формасы қандай? Subject және де will. Will'ден кейін қандай форма қолданбайды? Has қолданбайды, я? Көбісі осы моментті білмейді. Көбісі осы моменттен үлкен қате жасайды, қате жібереді. IELTS тапсырғанда да бәрібір көп қате осыдан кетеді. Subject, will, одан кейін have, одан кейін been, одан кейін төртінші форма ing, да? Will have been verb for ing. Так, мысалға, I will have been living in KZ for 3 years next month. Келесі айда Алматыда тұрып жатқаныма 3 жыл болады. For next month. Okay? For next month. Алматыда Қазақстанда тұрып жатқаныма келесі айда 3 жыл болады. Көрдіңіз ғой, осындай уақыт болған кезде, осындай уақыттың ішінде осыны жасаймын. Көріп тұрсыз ғой, да? Келесі, бұның формуласы, яғни subject, will have been, verb for ing. Біз біріншісін ғана көмекші ретінде аламыз. Interrogative form үшін will далға шығарамыз, ал negative формға біз willға тек қана notты қоса саламыз, да? Сонда мынау формамыз қалай болады? I will not have been living in KZ for 3 years next month. Келесі айда Қазақстан тұрып жатқаны 3 жыл болған жоқ. Ал егер де біз осыдан не жасасақ, сұраулы форма жасасақ, біз will'ды алға шығара саламыз, да? Сонда бізде қалай болады? Will I have been living in KZ for 3 years next month? Мен не Алматыда тұрып жатқаныма келесі айда 3 жыл бола ма не? Түсінікті ғой, да? Ең маңыздысы бұл жерде формуларын жаттап алу, да? Бұл жерде формуларды, берілген формуларды жаттап алу. Бұл енді ең маңыздысы. Енді давайте мағынасын түсініп көрейік, я? Қазақ тілінде дәл осындай мағына жоқ, бірақ біз осы форманы жатырмын, отырмын, тұрмын арқылы жасаймыз. Еще қасына бойы, бері деген форманы қосамыз, okay? For example, мысалы, since бері, да? Бізде perfect continuous, бізде continuous tense, қазақ тілінде осындай бойы, осы бойы бері істеп жатқанмын деп аударсақ болады. Бойы бері істеп жатқанмын. 20 жыл бойы Алматыда тұрып жатырмын. Я болмаса өткен шақта осы бойы бері істеп жаттым. Ал келер шақта бойы бері істеп жаттамын. Түсінікті ма? Яғни perfect continuous ол бойы бері істеп жатырмын. Дәл қазір осы шақ болса, өткен шақта бойы бері істеп жатқанмын, келер шақта бойы бері істеп жатамын. 20 жыл бойы, 96 жылдан бері істеп жатамын деген мағынаны білдіреді. Окей, келесі сабақта осы бүкіл тенсестарды, бүкіл шақтарды жинақтайтын боламыз. Сонда сізге одан сайын сізге түсінікті болады. Okay, so see you soon. Bye-bye.